Ал Алматыда аяғы ауыр келіншек қайыр тілеп жүр. 6 жасар ұлын ертіп, жүктілігінің 6-шы айында көше кезген келіншектің жақында күйеуі қайтыс болған. Қаңтардың қара суығында қол жайып көшеде отырған жесір әйел қайырымды жандардың көмегіне зәру. Әйгерім жүзін камерадан жасырды. Көмек көрсетпегенімен баламның көзіне нұқып мазақ қылатын өз туыстарымның сөзінен қорқам дейді. Анам қарайласпады, әкемнің өзге отбасы бар деген келіншектің жақында күйеуі өз-өзіне қол жұмсап қайтыс болған. Содан бері көшеде қол жайып жүрген көрінеді. Өйткені аяғы ауыр әйелді ешкім жұмыс қалмайды дейді. Квартираның ақшасын төлей алмай отырмын. Елдерден көмек сұраймын. Көмектесіңіздерші. Өзімнің аяғым ауыр. Не балам түшкіге берін келмей. Әйгерім өз күшімен компьютерді менгер балған, бірақ қолайлы жұмыс таппапты. Бұрын тек бала күтушісі болып жұмыс деген кейін, күйеуінің жалақысымен жан бағыпты. Отағасынан айырылғалы нәпақасын көшеден тауып жүр. Алайда күні бойы отырып, түк таба алмай қайтатын күндерім көп дейді. Аяғы ауыр келіншек. Күйеуді таппай қалам. Сен қазайғам айтам, қазайғам түсінеді. Кезді ақшы бермей қойды, алмай қойды, кезді берем. Келіншектің босанатын күні жақындаған сайын жылы пәтерімнен айырылып қалам ба деген қорқынышы басым. Биыл бірінші сыныпқа баруы тиіс ұлын да қасынан тастамайды. Мектепке беретін күйім болмады дейді. Ұлы әділі де тілі көрмеліп сөйлейді екен. Емдетуге қаражаты жоқ. Әзірге тапқан таянғаны ішіп жеммен жалдап тұратын бөлмесінің ақысынан артылмайды. Кейде жетпейді қалады. Аяқ қолымды бауырым алған соң екі баламды өзім бағам. Тек осы уақытша қиындықтан шығып алсам екен деген жүкті әйел қайырымды жандардан көмек сұрайды. Ирина Светчанзы, Думан Сүймен, Финформ, Бюро 31 Алматы.